Sen қиналып жүрсің де, вот сен вынужденсің. Саусағың кесіліп өтті. Соталасың мен сияқты. Бір сұрлап алдың, кәпірлерден қазір ұрлап алу керек. Ұрандар жалған. Өзің қалай кіріп кеткенін байқамай қалады кезің. Адасқандары көп екен, соған көзім жетті. Қазақ әлпештеп өсірген баласының жамандығын көрмейін деп тілейтін халық. Оңтүстік өңірде дүниеге келген еркінді де ата-анасы өр болсын деп еркін ұстаған. Бірақ ол қылмыс жасап ел аузына ертелікті. Ұйымдасқан топ құрамында заңсыз қару тасымалдап, қарақшылық жасап қапасқа қамалды. Діни экстремистік қылмыс үшін сотталғандар абақтыда оқшауланып жүреді, өзін түземейді, өзгеден мініздейді. Бұндай топ еркіннің де тамырын басып, әлсіз тұсын анықтайды. Діни терминдерді бұрмалап, қылмысын радикалды идеология аясында заңдастырады. Сол уды жұтқан Нұров аз уақытта мемлекеттік жүйені тағут деп айыптап, ата-анасынан теріс айналады. Уахабизмге, сәләфизмге еріп, дұрыс емес ағыммен бастаған екен дінімді. Оларға да сол команда керек, көбірек қасына адам болу керек, солардың сөзін тыңдайтын, нет-нет, былай финанс жағынан кішкене көмектесіп қоятын, дінді жылтыратып әкеп береді. Мысалы, сен көріп тұр, сен қиналып жүрсің де, вот сен вынужденсің, сен мысалға өзің қалай кіріп кеткенін байқамай қалады екенсің оныша. Сен біреудің затын ұрладың, дінде шығар ұрлық жасауға болмайды, саусағың кесілу керек шариғат бойынша. Сосын радикалды уақытта бір адам келеді, дұрыс ұрлап алдың, кәпірлерден қазір ұрлап алу керек деген сияқты. Яғни былайша айтқан кезде өзінің қылмысын Құдайдың атына жабу үшін түрмеде ондай азаматтардың бар екендігін, болмаса түрме арқылы сондай пәтуалардың беріліп жатқанын біз жоққа шығарамыз. Еркін түрмеде тәртіпке бағынбады, радикалды идеологияны насихаттады. Нәтижесінде өтелмеген мерзіміне тағы 10 жылдан аса жаза қосылды. Діндердің ішінде адасқандары көп екен, соған көзім жетті. Негізі уахабизм, сәләфизм дегендер ол дұрыс түсінік емес екен. Ол айтады, ой ана шейх дейді Арабияда отқан, мына шейх дейді Арабияда отқан. Ол шейх не десе де, ол өз мемлекетінде өзіне, ол бізге негізі қатысы жоқ нәрсе ол. Оқып көрген адамдарды тыңдамай, сол уахабизмнің оқымаған адамдарды тыңдаған деген ол үлкен қателік екен негізінде ол. Ол дінде жоқ қой, ол зорлық, зомбылық деген. Пайғамбарымыз да соны айтып кеткен, дінді мейірім жағынан көрсетіндер деп. Деструктивті бағытқа ұрынған азаматтарды біз саралап талдаған кезде 95%-дан астамы діни қарапайым құндылықтарды, ілімдерді білмейді. Тек қана жаңағы ұрандар жалған. Түрмеде дерадикализация жұмыстарын жүргізу қаншалықты тиімді деген сұрақ көп көтерілетін мәселе. 200 сотталушы болса, діни экстремизм, терроризммен 200-не 200 түрлі жоспар керек негізінде, индивидуально, жеке-жеке. Сол кезде ғана ол өнім береді. Әйтпесе 200 адамға қолыңыздағы бір әдістемемен кіретін болсаңыз, нәтиже кері әсер береді. Теологтармен алғашында тілдеспей тірескен Нұров қазір сабасына түскен. Соңғы уақытта фитнашыл топтан өзін аулақ ұстайды. Бос уақытын тартысқа емес, кітап оқуға арнап жүр. Интернеттен ол білінмес екен ол. Интернеттен тыңдайсың, адасасың қайтадан. Адасқасың не болады, соталасың мен сияқты. Ол дұрыс емес екен негізінде. Дұрыс білім алғың келсе мешітке бар, қанша медреселер бар, медреселерге барып оқысаң да білім береді, дұрыс білім береді. Оның радикалдануына о баста криминалды ортаны таңдауы басты себеп. 30-ында өзгелерді бұзды, қамал алатын 40-ында қапаста жалғыз қалды. Қазір көзқарасы өзгергендей, діни оңалту шараларына қатысып, жақындарынан кешірімді сұрапты. Бірақ қайта сенімге кіру өте қиын.